Hello, boys and girls. Today we have a new lesson, Time for Clean History. Бүгін бізде пәнаралық байланыс сабағы, яғни тарих сабағымен байланыс. Today we will read about Marco Polo. Бүгін біз Marco Polo туралы оқимыз. He is an explorer, a greatest explorer and a traveler. Ол атақты зерттеуші және саяхатшы болған. At first, let's listen about Marco Polo. Marco Polo started his journey to China when he was 17 years old. Marco Polo өзінің Қытайға саяхатын 17 жасында бастады дейді. He arrived at the palace of Kublai Khan, the emperor of China. Ол Қытайдың императоры Кублай ханның сарайына барды деді. Kublai Khan liked Marco Polo because he was very clever. Marco Polo worked for the emperor for 17 years. Кублай хан Марко Полоны өте жақсы көрді, себебі ол өте ақылды болды. Марко Поло Кублай хан императорының қарамағында 17 жыл жұмыс істеді деді. Marco Polo left China in 1292. Marco Polo Қытайды 1298 жылы тастап өз еліне қарай шықты. 3 years later, Marco Polo arrived in Venice. 3 жыл жол жүріп Marco Polo Венецияға келді, яғни Италияның қаласы Венецияға келді. In 1298, there was a war between Venice and Genoa. Marco Polo ended up in prison. 1298 жылы Венеция мен Геона деген қалалардың арасында соғыс болды. Сол жерден Марко Поло соғысқа қатысып, түрмеге түсіп қалады. In prison, Marco Polo met a writer. Marco told him about China and he wrote a book called The Travels of Marco Polo. Түрмеде Марко Поло жазушыны кездестіреді. Марко Поло оған Қытай туралы айтып береді. Одан кейін жазушы Марко Полоның саяхаты деген кітап жазып шығады. Today, we know a lot about China because of Marco Polo. People call Marco Polo one of the greatest explorers of all time. Бүгін біз Қытай туралы көп нәрсе білеміз. Марко Полоның арқасында адамдар Марко Полоны сол кездің ең мықты зерттеушісі деп біледі. Okay. Let's continue our lesson. Сабағымызды жалғастырамыз. You should read this text and send me a text audio message from WhatsApp. And now let's do exercise 27. 27-ші жаттығуды орындаймыз. Мәтінге оқи отырып, мына сөйлемдерді ретімен қойып шығыңыз керек. First, Marco Polo left to China. Marco Polo Қытайды тастап шықты. The writer wrote a book called Travels of Marco Polo. Жазушы Marco Polo-ның саяхаты деген кітап жазып шықты. He worked for Emperor of China for 17 years. Ол Қытайдың императорына 17 жыл жұмыс істеді. He told a writer about China. Ол жазушыға Қытай туралы айтып берді. He fought in war and ended up in prison. Ол соғыста шайқасып, аяғында түрмеге түсіп қалды. He returned to Venice in 1295. Ол Венецияға 1295 жылы қайтып келді. Осы сөйлемдерді мәтінді оқи отырып, ретімен қойып шығасыздар. Оған оқиғанды ретімен қойып шығасыздар. Okay. And the lesson is over. Goodbye, children.